Сәлеметсіздер мен достар, осы видеоға лайк басуды сұраймын, мені лайк және подписаться етуді сұраймын. Подписаться етсеңіз, сіз жаңадан шыққан видеоға, видео шыққан хабардар боласыз. Видеоның соңында сіз OLX туралы видеолар көре аласыздар, басқа да сұрақтарға жауап таба аласыздар. OLX-те әр хабарландыруда әр өзінің сроғы болады. Мысалы, сіз телефон берсеңіз, ол 30 күннен кейін өзі өшіп қалады. Немесе сіз өзіңіз де өшіріп тастай аласыз, бірақ сіз өшірмесеңіз дегенім ғой. Так. OLX-те лимит бар. Мысалы, сіз мынаны сатып пайда жатып төменге түсіп кетіп, сіз өшіріп қайтып берсеңіз, OLX сізден бір себеппен емес, өздерінің себебімен ақша сұрайды. Яғни бір категорияда мысалы екі рет тек қана телефон беруге болады десе, телефон үшін сіз мынаны бересіз, бірақ төменге түскен кесірі сіз өшіріп қайтып жоғары көтерейінші десеңіз, сізге OLX ақша сұрап тұрады. Мысалы телефонның өзіне тек қана бір ақ рет беруге болатын сияқты деп отырмын, себебі лимит өзгеріп тұрады. Так, иә, бұл жерде енді бұл видео мен не айтып кішкене өзімдігін қосып жіберсем, OLX бұл жерде өзі ақша сұрап отыр, шыны керек наглый ақша сұрап отыр. Себебі адам дейтін енді бұл менде өтпей жатыр. Мысалы төменге түсіп кетті, адамдар соқпай жатыр, мен бұны өшіріп кері жоғары көтеру үшін OLX менен ақша сұрайды. Неге? Әрине OLX-те ақша тапқысы келеді. Так, сіз жеке неде профильден біле аласыздар, қай объявление сізге неше рет деген сияқты. Print барда сіз түрлі киімдер сатып ала аласыз. Қыздар, балдарға және өзіңізге киім таба аласыз. Міне, маска, свитшот, кез келген киімді дизайн түрде сатып алуға болады. Көріп отырғандай, атақты адамдардың футболкасын сатып алуға болады. Қыздарға да керемет киімдер бар, көріп отырсыздар. Сілтемесі видеоның астында болады. Тапсырыс беріңіздер, өте сапалы киімдер.